баламыз жан жағын таспен емес, әрине жан жағын доспен, ағайын туысқанмен қалағанын біліп отырмыз. Достыққа жүрмін құмартып, өлгелі жүрмін өзіме өзімнен артып. Жауыздың барып жанында уәзір болғанша, досымның барып ауласында өлгеннен артық дейміз. Барша достары Алма Дәулет, Ноянбай, Гүлшахар, Садық, Индира, Бейбіт, Ғалия, Халым, Анаргүл, Қабыл, Рысгүл, Тоқтаржан, Гүлбібі, Мұрат, Салтанат, Айдарбек, Амантай, Нұргүл, Сейтақын, Нұргүл, Мұрат, Марат, Секімхан деген екен, Дүйсен, Гүлжан, Қанат, Бибігүл, Нұрлан, Сәбетгүл, Қайрат, Фарида, Сәбета есімді кластастары да бар екен. Келіңіздер, билеп! Арт жақтарыңызда 5 соттық жер бар. Неде бұл қыздарыңыз бар, қызмет етіп жатыр. Артқа тұрайық. Апа, арт жақта орын бар. Келіңіздер. Ал, құрметті тойшыл қауым, тойдың басталғанынан қазіргіге дейін сіздердің тілектеріңізді тыңдап, үндемей отырдық. Енді мынаны барақалқы жасамай, біздің де тілегімізді тыңдаңыздар. Біз кішкентайдан бірге өскен достарымыз, құрдастарымыз, қайнашы бедеш. Абырды қоядыңыздар, біздің тілегімізді тыңдаңыздар. Қайнарбек өнер жағында болса, бұл Қайнарбек 2-ші класста сағатына, минутына 100 сөз оқитын жігіт болады. Отличник. Екеуміздің балалық шағымыз осы Қайнардың топырағында өсті. Енді бұл менен кейінгі мәдениет саласындағы жүрген жігіт, бұл Шымкенттің өнерін үйсітіп берсе, мен Қайнардың қара топырағындағы дала институтын бітірген адаммын. Менің ұстаздарым көп болған. Тиязов, Қойшыбай, Кенебаева деген апамыз болған. Тілемісов деген атамыз болған. Мына жерде менің Мұрат деген бірге ән айтқан, бірге осы ауданның да қызмет еткен Мұраттың баласы қайда? Сол бәріміз кейін осы бір жағдайларда әскерде екеуміз бірге служит еттік. Итжеккен емес, Камчатка түбегінде екеуміз бірге служит еттік. Бір күнде қайтпаған жоқ, бұл менен кейін келді, мен бірінші келіп алдым. Сондықтан Қайнаш, бүгінгі келіп жатқан мерейтойы құтты болсын. Жасыңа жас қоссын. Мен бұны Қазақстанға еңбегі сіңген мемлекет қайраткері деген атақты мен берген бұған. Сондықтан осы тойға келіп отырған тойшыл қауым барлықтарыңызға осындай той тілеймін. Тойда бас қосыңыздар. Заманымыз тыныш, аспанымыз ашық болсын. Қайнаш келіп жатқан жасыңа жас қосылсын. Гүлмирашым аман болсын. Артыңнан ерген бала шағаның қызығын көр. Немере сүйдің, енді шөбере сүйуге Алла нәсіп етсін. Шөберенің май жала.
артынан енді ауылдың алты ауызы дейді ғой. Ауылдың алты ауызын өзім ары қарай жалғастырайын. Мына қасымдағы құрдас достарыма сөз беремін. Көтерші досым, еңсеңді биік ұста, шаттықтың күйі қысқа болса да досым. Ассалаумағалейкум, алыс жақыннан келген құда жерлер, туған туыс мына Қайнарбектің нағашылары, жерлет, құда жерлеттері. Ассалаумағалейкум, келген қадамдарымыз құтты болсын бірінші. Мына екіншіде біз мына Қайнарбекпен қайғылында жетісіп бірге өскен достарымыз. Мына енді мен мәдениет бөлімін, облыстық мәдениет бөлімін басқарып жүргенде, осы Қайнарбек менің қол астыма жұмысқа келген. Сонда бұның бір таланты бар ғой деп, соны қабылдап едім. Деп, мына өтіп, ана достың арасында прикол қазір. Ана қазір деп. Ал енді құрметті қонақтар, құдай жерлер, мына Қайнарбектің 60 пенсия тойына келген достар, Гүлмира Абысқа келіп, Қайнарбек пенсияға шығып отыр. Құдай тауба осындай жасқа жеткізген. Бар мен базар ұрпақтары міне, бағана көрдіңіздер, қанша бала шаға немересімен өтті. Құдай соған қабыл болсын. Жастары ұзақ бос Қайнар. Денсаулығым жақсы болма. Гүлмира екеуің тең жаса. Басымыздың аман, бауырың бүтін болсын, денсаулығың жақсы болсын. Осында біздің мына достардың арасында мерейім өсіп, бақыт болып жүре бер. Кезінде өзін тәрбиелеген міне шәкірттер міне өзіміздің алдымызда марқайып отыр. Аман болсын, бала шағасын, немере шөбересінің бұл достар қызығын көрсін, аман болсын. Ассалаумағалейкум, құрметті тойшым қауым. Құрмет бүгін міне біздің мына Қайнарбек досымыз, Қайнарбек кластасымыз, замандасымыз. Қайнаш менің нағашым, біздің әкеміз бен шешеміз, Қайнарбек әкесі мен менің әкем шешем бәрі бірге өсіп, бірге жүріп, біз Қайнарбек екеуміз, мен де кішкентайымыздан тайғылымдай тауда айғайнап бүтін жайлауды басымызға көтеріп өлең айтып өскен азаматтарымыз бүгін міне сол Қайнаш бүгін 60 жасқа келіп мерейтойын жасап, міне Гүлмираның 60 жасы жаңағы отау құрғандарына міне 40 жыл болып, бүгін үлкен жаңағы халқына, еліне, жұртына есеп беріп отыр. Деп есептеймін, есеп беріп отыр деп. Бұнда бұл осында үлкен мәртебе, мына Құдайдың берген 5-6 баласын тәрбиелеп, өсіріп, өндіріп, жеткізіп, оларда міне қазір халқына, қалаулы, еліне, елеулі, әр бұрышынан осы Қазақстанның түкпір-түкпірінен орын тауып, өз орындарын тауып, ұлдарын ұяға, қыздарын ұяға қондырып отырған үлкен мәуелі бәйтерек. Сол жаңағы атадан балаға дарыған жаңағы бір үлкен батаның арқасында, сол халықтың батасының арқасында бүгін міне біздің Қайнаш бүгін осы үлкен тойын жасап, жаңағы бір жетістіктерін жеткізіп отыр. Міне тойға жалғаса берсін, басың аман, бауырың бүтін, елің сау, тек мына елдің елеулі, халқына қалаулы болып, осы ел жұрттың алғысын алып жүре бер, 100 жаса өмірдегі бар қуаныш жақсылық тілейміз. Енді мынау көп соза берсек әңгіме көп, айта берсек алдын елінде халқында несін алмайды. 100 жаса қосағы Бәрекелді, рахмет. Енді бағана бері осы чайға сатырмыз аға кәсіп баға. Қайнарбек әкеміз бағана бері мақтап атырмыз ғой енді. Рұқсат болатын болса тағы. 12-ден асып барады екен, тағы 2 адамнан тілек болсын. Апа келіңіз. 2 анамыз сөйлесін, келіңіз.
Құрметті тойшыл қауым, бүгін міне біздің Қайнар ауылында керемет той болып жатыр. Біздің құрдасымыз, замандасымыз, кластасымыз Қайнарбек, Гүлмира екеуі міне үлкен той жасап, балаларының атынан міне той жасап жатыр. Біз өте қуаныштымыз. Балаларын міне көріп отырсыздар, қандай керемет, тәрбиелі, өнегелі отбасы. Осы Қайнарбектің еңбегі жанып, міне Гүлмәрия екеуі сондай бір керемет қуанышқа куә болып отырмыз. Біз өте қуаныштымыз. Енді сендерге осы бала-шағаның қызығын көріп, немерелеріңді көрдіңдер, енді шөбере сүйіңдер. Сендерге ең бастысы денсаулық тілеймін. Той-тойға ұласын. Ал құрметті бүгінгі біздің досымыздың ағдастарханына жиналған тойшы қауым, қош келдіңіздер. Ал енді мен Қайнарбек пен Гүлмира тойларың құтты болсын. Жастарың ұзақ, дендерің сау болсын. Бүгін біздің Қайнашымыз 60 жасқа келсе, Гүлмирамыз 60 жасқа келіп, отау құрғандарына 40 жыл өмір сүргендерінің есеп беріп, бүгін елін жұртын жинап той өткізіп жатыр. Сол тойда бүгін енді жаңа асаба баламыз кластастан бір бала, достықтан бір бала шықсын деп жатыр. Бұл жерде кластастардан шығатындар артта тұр, бірақ барлығы замандастар деп бір топ бар бұл жерде. Содан кейін Қайнарбекпен бірге талшыбықтай бірге өсіп, бірге мектеп табалдырығында аттап, одан кейін 75-ші жылы Сыдол деген достық құрып, сол достықта 75-ші жылы құрғаннан бері келе жатқан ішіндегі жалғыз қыз менмін. Қайнарбек досымыздың бала күннен бергі 75-ші жылдан бері құрылған Сыдол достығы, серттескен достар оты лаулайды деген достарымыз. Достар, қайдасыздар? Сол достықтың куәсі бәріміздің де міне отбасын құрғанымызға, алдымызға 40 жылдан асып кетті, артымызға 30 жылға жақын уақыт болып қалды. Сондықтан жас шағымызда достармен бірге жүрдік, бірге тұрдық, бір-бірімізбен бас қостық. Бүгін достардың тек жартысы келіп отыр, әртүрлі жағдайларға байланысты келе алмады. Әйтпесе бүгін мына жерде бұдан да көп достар тұрады деді Қайнаштың. Қайнарбек пен Гүлмира отау құрып, ортамыздан бөлініп қызмет жағдайында тегістікке кетті. Біз қызмет жағдайында тегіске кеттік. Қайнарбек саған көп-көп, Гүлмира екеуіңе рахмет. Бүгін көрмеген көп деген текестік қызметтес жолдастарды, бірге жүрген апайларымызды көріп, замандастарымызды көріп, қуанып шаттанып жатырмыз. Достың мәртебесін көтеретін дос, сондықтан достығымыз мәңгі бола берсін. Қайнарбегіміздің осындай дәрежеге жеткеніне Гүлмираның арқасы. Біз қашанда Гүлмираны пір тұтамыз. Өмірге сәбилерді әкеп, оған білім беріп, оны білім жаңағы шыңдап өрлеп шығарған әрине ол Гүлмира ананың арқасында. Біздің Қайнарбегіміз қай жерді басарын білмей жүргенде осы Гүлмирамыздың арқасы. Оны Қайнарбек мойындайды. Бүгін айтып мойындап, ертең басқаша болып кетпесін деп айтып жатқаным ғой. Енді Қайнарбек саған Гүлмира екеуіңе тілейтінім мына өсіріп отырған ұрпақтарың аман болсын, денсаулықтарың жақсы болсын. Дені саудың жаны сау, тәні сау дейді ғой, сол денсаулықтарың жақсы болса, алар әлі асыларың көп, немерелерің көбейе берсін, соның қызығына бөленіп жүре берейік. 40 жасқа дейін жаңағы анау-мынау бала-шағаны өсіру, тәрбиелеу деп әр жаққа кеттік та, 40-тан кейін 50 жастан бастап достарды қайтадан іздеп, 50 жасымызды тойлап, басымызды қосып, қайта бірігіп қалдық. Одан кейін құдалы болдық, құдаларымыздың да бәрі өзімізбен дос сияқты болып кетті. Сондай арамыздағы достық жасай берсін. Мен Қайнарбекті мақтанышпен айта аламын. Осы жерде отырған күйеу баламыз Елдос, біздің жанұялық асабамыз, біздің бірнеше тойымызды басқарған Елдос балам, көп-көп рахмет. Оның бәрі әрине осы Қайнарбек пен Гүлмираның арқасы. Еңбектер елене берсін. Бұл достықтың неге Сыдол деп қойғанын айтайын. Даже достарымыздың
шығып отырғаннан кейін бір шапан жауып Елмирамыздың басына орамал жаулығын жауып қояйық деген достардың ұйымдастыруымен келіп қалдық. Ал енді қабыл алыңыздар, аман болыңыздар. Той боласыз. Қошемет қайда? Мінекей достардың атынан бір тай. Рахмет. Апа тұра тұрыңыз, қазір береміз сізге міне. Тұра тұрыңыз өтініш, шапан жауып алайық. Рахмет. Қошемет ұрып қойыңыздар, достардың атынан жібектен шапанымызды, шәлі орамалымызды. Естілді түбір алыстан, көрінді аттар жарысқан, шабыт алып шабыстан, ауыздығымен алысқан, шабындыздар да келеді, шабылға жатып. Бәрекелді. Қайнарбек әке қазақ айтады, ақылды кісіден сұра, кісі рұқсат берсе кішіден сұра дейді. Көп түсіргеннен емес, көпті көргеннен сұра дейміз. Міне, менің әке шешеммен жасты кісілер екесіздер. Әрине, әке шешемде тірі болса, осы Қайнарбек әкеміздің тойына келіп, қызметте болар ма еді. Құрметті ағайындар, мінекей ата сақалымыз аузымыз алпысты алқындап жатырмыз міне. Ішіп келген кісілеріміз домбырамен түртіп жатыр, мені жұлқып жатыр. Халық алдында, ел алдында жүрміз ғой. Бірінші сап түзеп тікемізден тік тұрып алайық. Мен осы жерде Ермек Әшімбаев деген бауырым бар, досым бар. Сол досымның бір ауыз сөзі үшін, осы Қайнарбек әкемді құрметтегенім үшін, әулетін сыйлап, осы анамыздың қолынан талай дәм татқаным үшін, осы жерге сонау Алматы қаласынан келіп, тегін қызмет етіп жатырмыз. Сондықтан да мен де сіздердің балаларыңызбен, немерелеріңізбен жасты кісімін. Сондықтан маған қолдарыңызды шошайтып, ұрып соғудан аулақ болыңыздар. Апа, өзіңіз түйіндеп беріңіз. Қасиетті қара домбырамызбен достардың атынан бір ән болсын. Мәдениет саласының майталмандары келіп жатыр. Бұл кісілерде ән айтам дейді. Ән айтқызайық. Келіңіз апа, өзіңіз түйіндеп беріңіз. Тойларың құтты болсын, тойларың тойға ұласын. Мына Қайнарбек мен күйеуімнің жолдастары болады. Менің күйеуім болса, тірі болса, күйеуімді көргенде болып отырмын. Сіздерге барлықтарыңызға амандасып қояйын, сәлем бердім. Көрмегелі көп болды. Қайнарбек, Гүлмайра көптен көп рахмет. Құрметті тойшы қауым, тойларыңыз құтты болсын. Той Құдайдың қазынасы дейді. Аман болыңыздар, заманымыз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын, байлықтың алды денсаулық дейді. Дендерің сау болсын, аман болыңыздар. Барлықтарыңызға сіздің де асаба осындай жақсылыққа, тойға жете беріңіздер. Қайнарбектің жолын берсіңіздер. Рахмет сіздерге. Сәбет аймама келіңізші. Разы болмай, тірі ешқашан байымайды дейді. Аман болыңыз. Көрсеткен бала шағаларыңыздың қызығын көріңіз. Мен апама бір сыйлық берейінші. Осы бүгінгі тойдағы тамаданы мақтаған жар дегенде жалғыз кісі осы болып тұрған. Сізді де танып біліп жатырмыз. Енді рұқсат болса ағамыздан бір ән болсын, бірінші жиылып тұрып естелікке фотоға түсіп алайық. Келіңіздер. Жиылып фотоға, естелікке фотоға түсіп алайық. Әкеліңіздер. Рахмет, құрметті меймандар. Сіздер билеп-билеп жайғасыздар, ағам ортамда қалсын, керемет. Рахмет. Ой, аға, 9:30-нан бастап мазамды алсыңыз, жайғасыз. Рахмет. Бәрекелді. Мәз болу үшін тамашаңа. Бала айтса әкеге, әке ұрса балаға ақыл қосар, бала ұрса әкеге жарасама дейді. Той болып жатыр қалада, жүрмеген соң далада, қарайсың шамаңа, бағынасың балаға, сол да дұрыс болып, ал ендеше бол деп айтайын. Ал енді пенсияң құтты болсын Қайнарбегім, мен ауылдан кеткенде Қайнар дедім, мен қасымда жүргенде ақын едім, ақырын өсіп келе жатыр едім. Көктемде келе қалған қайтайын алып, отырар досты еске алып, төсімі төсіп бата басы төсіп белгілі менсіз жуып қойған
қуанышы көп болсын. Осындай қуанышқа жетіңдер, осындай қуанышта жүріңдер. Ал енді 60-тағы тәтір қайда жаңағы? Оғыз қайда қашып кетті? Ой, тәтір берген. Мынау жаңағы айтады ғой, сіздер 60-қа келдіңіздер, 60-қа келейік, елдіміздер деп мына жерде отыр, елдер. 60-қа келейік, сіздің жасыңыздың бір. Меніңше апамның жасы 94-ке келген, сонсыз оған сіз жетіңіз, біз жетейік. Жаман айтып тұрғам жоқ. Қуанып тұрмын. Өтсін бен мынау жастарға. Мына біздер қартайдық, сендер өскен талшыбық. Біздер жасқа келгенде жібердіңдер мал шығып. Қайлайлым, қайлайым, қайлайлым. Десең өлім болады, саған бұлда жұғады. Бұл енді уақытысымен әлгі. Сіз ұзақмазан далат демей, мазан алып. Рахмет аға, алла разы болсын. Уақыттан жылды солардың жөніңіз бар қойма, қандай керемет лек болдың. Рахмет. Ағамнан керемет ән болсын, қолдан келсе қошемет, шама келсе шапаны құрып қояр. Жартысы халықтікі, жартысы тамаза асардікі, ортасында өзімдікі де бар. Қабыл алыңыздар. Қайнарбегімнің зейнет жасына толып отқан тойына ән жасыңызды сайын. Жігіт кейім өнер дөнір ақыл
Енді әкем зейнетке шығып жатыр. Сәл мазаламай ақ қояйық, маған айтып отыр, аяғым ауырып жатыр деп. Сен танисың ғой, мәдениет саласындасың. Міне Аллаға шүкір, бәленбай жыл болды қызмет етіп жатсың. Осы мәдениет саласында үлкендерден, жастардан, ағайын туысқан, бөлек жиендерден, нағашылардан мықты әншілер бар ма? Кім? Бар ғой, бар. Кім? Біздің әулеттен Тамара әпкем өлім етеді. Тамара әпке, студио, келіңіз. Келіңіз. Тамара әпкем болмаса талас жезде келіңіз. Тамара әпке, талас жезде, екеуміз де келіңіздер. Келіңіздер. Рахмет. Талас жезде дегенше тағы да сөйлейді кім бар? Коллективдің Айжан аға. Айжан әкеме келеді. Айжан аға. Рахмет. Кім бар? Құдалардан Айдос құда. Айдос құда студио. Бәрекелді аяққа келеді міне. Нағашылардан кім? Бақытжан аға. Бақытжан аға студио. Келіңіз нағашылардан. Бақытжан аға жауап кел. Аман аға. Аман аға келіңіз студио. Бәрекелді Аман ағам келем дегенше. Нартай. Қарасаңыз. Нартай қараса студио. Және кім бар? Біздің көршілерден Венера. Венера көрші студио келіңіз. Және кім бар? Және көрді. Ләззат әдем. Ләззат әде студио келіңіз. Өнер адамдары келгенде. Өнерімізді көрсетпейміз ба? Рахмет. Достардан Ноянбай аға. Ноянбай аға қайда? Келіңіз. Ноянбай аға қайда? Бәрекелді. Бауырынан Бөкен аға. Бөкен аға студио. Рахмет. Жастардан біреу айтты, жастардан. Қыздардан кім бар? Ұлдардан, жастардан. Ой, ана менен Сарғаннан келген қарындасым бар. Дина. Дина қарындас студио келіңіз. Жоқ екен. Күйеу бала. Күйеу бала. Рахмет. Бір қатарға тұра қалайықшы сап. Нартай кел, бір қатар деген түсінесің бе сен? Мен енді әкелерімді, аналарымды ортаға алдырайықшы келіңіздер. Ортаға келіңіздер сіздер. Әке ортаға келіңіз. Міне ортаға, осы жерге. Жастардың жанына келіңіз. Міне, ой, бәрекелді. Келіңіздер. Жастарына келіңіз. Келіңіздер адамдар. Сіздер бас жаққа тұрыңызшы. Бәрекелді. Сіз сояқта тұра беріңіз. Ойынның шарты 12-ден асып кетті. Тез-тез ойнатайық. Кім жылдам, кім мықтыдан кіл мықты. Нартай артқа тұрамыз. Бір сапқа тұрамыз деп еді. Тұрамайды қатсың. Рахмет. Мен қандай әріп айтам көке? Сол әліптен басталатын ән айтсаңыз болды. А десем, алып толға абай салды, алаулаған алатау, манаураған алатау, алаулаған алатау. Ойыншам түсінікті ғой. Бұ десем, бал қия. Түсінікті ғой. Әріп ауысып кетуі де мүмкін. Призлерімізді реттей керек. Бәрекелді. Алып толға абай. Бұны қайтала деген жоқ. Мысалы, бәрекелді. Анашым шалқып күлсе, алдымда ұзақ жүрсе, жүрегім жыр толғайды, көңілім ортаймайды. Анасы бар адамда ешқашан қартаймайды. Бәрекелді.
толыққанды айту бұл міндетті емес, екі жолын айтсаңыздар да болады. Дауыс күшті болғаннан кейін тыңдап қалдық. А1, А2, кет, Оныншы орынға приз бере саласыз кеңіздеріне. Бәрекелді. Дәл осындай сыйлықпен апамыз жайғастырды. Кет. Ата Асыл әжем, аңсаған сағынышым, сары орманым самсаған, әке болып жүргенімде әлі күнге ергелеймін мен саған. Келіңіз бір қатарда тұра беріңіздер, ой? Жиі тұрыңыздар. Арман-ай, бәрі қалғаны. Бәрекелді. Асқақтата салғаны жайлауы, қалмалым жайлауы. Жаным. Әй, жанаға қошеме тұрмайсыздар ма? Алып тұлғалай салдым айналымен. Болды. Рахмет, жетеді аға. Бәрекелді. Ай болмаса аспаным, адасадай көтермесе күні, кірбасадай ай. Рахмет. Арман адастырмай мен. Алтынай арманым. Ақ босаға аттадың, ақ гүлнің аттадың. Бір қатарға тұрсай, бір қатарға тұрсаң болды. Нартай іштеге деп атқан жоқ. Кет. Бақытты бол, боламының жаным. Рахмет. Бақыт деген сенің бала гүлден. Молодец. Бара алмадым қасыңа, бара алмадым. Баста десең тойыңды мен бастаймай, бастай тұрып мен қашпаймай. Бәрекелді. Бақыт деген бақыс қой қонағын Дұрыс. Бар ондай. бойымда арыстың, өзіңмен тарыстың. Ой. Рахмет. Нартай сен бәленбай жыл айтқан әніңді аңамайды. Миыңа келмейді болсын. Рахмет. Байым қалаулы байғақтым, ерте тұрдым жай жаттым, парақат жүріп суым мені, ары бері шайқалар. Адамның жақсы жаманы, осындайда байқалар. Ата қиналма, екі жолын айтады. Доғарасың. Бір қатарға тұрыңыздар ше, ағаларым сөйтіріп атыр еді. Ой, бәрекелді. Кет. Балауса қыз едің бір кезде, шашыңа пантик байлаған, өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көргіңе көз тастап ойлаған.
Тойда осындай үш адамымызға жетеді. Молодец. Өзі ұйықтайын деп отқанда ұйықтатып отырған кісі. Әке сенің жасынан асып Әдемі кетші, әдемі жолмен әдемі жүрегіміздің екі бөлек бұл әлемі. Рахмет. Қазір ғана көрші санаттан келген адам ұқсап, әнді қайталамаймыз. Кет. З1, З2, З3. Бәрекелді. Сизия бар. Мархабат. Рахмет. Замира, Замира, келші жаныма. Замира, Замира, келші бағыма. Әсем Пердештің әні ғой. Дұрыс айтады. Дұрыс. Кеп. З1. Жоқ. З2. Жоқ. З3. Міне. Рахмет. Көкемнің әнін қазір сандықтан шығарады бұл кісі. З. Орысша болады. Ағылшынша айтсаңыз да болады. З. Замира, люби меня, помнишь, как тебя. Дұрыс бар ол енді. З. Жоқ. З1. Жоқ. З2. Мінеке. Башымен. З. Зубы. Зүбайран айтып, мына ағам раз шақырып жүр мені. Кто другой? Ахиллес. Сын Пелея. Ахиллес. Я помню. Көбай, сағат бірлерге тана сондай болады сөйтпіз. Ермек қайтадан бар. Зеленоглазая такси. Зеленоглазая такси. Міне керек. Үлкен-түрге жол бермем. Сіздерді асабалығыңыз әншілігіңіз бір метр алдыға тұрайық. 3 жұп қалды. Іріктеліп 11 адамның ішінен 3 жұп қалды. Кет. Папа деген кет. П1, П2, папа. Біз өзіміз ғой сыйлық алмай ақ отырсаңыз да жарасады сізге. Ей, Папа, прощай. Рахмет, 2 жұп қалды. Кет. Енді басқа ол кетіп басқа айырмайсың. Жоқ. Елім ай қайдасың, көргенде көрмеді. Жоқ, елім ай деген өлі соны айтып жатырмын. Е1. Ел қайда? Су қайда?
Кел шапан сізге. Сұмырақ емес, ясым бар сұмырақ емес, әпәдемі бірақ Қош емедір қойыңдар емес. Рахмет. Енді той иелерінен бұрын бұл кісілерді жастар бағана бір осы екі столда отыр, сіздерді тыңдап отыр. Бауырларының балалары Айбекай, Алтынай, Мұхаттина, Матияр, Айсұлу, Әлнұр, Әділет, Жәния, Жено дейді, Алма, Абылай, Аяулым, Арайлы, Мәди, Сәна дейді, Айнара, Арушан, Наурызбай, Сәкөніш, Сәкөнай, Ақ-ел, Ұлпан, Кәрима, Сабыржан деген екен. Келіңіздер. Билеп, билеп. Жүрістің тойылып жүрген ассалаумағалейкум арта қазақ деп амандасып қойып, мынау Қайнарбек аға, Гүлмира тәте, бүгінгі қуаныштарыңызға ортақпын. Қуаныштарыңыз ұзағынан сүйіндіріп, мынау енді айналаңызда доспен қалаған мәдениет саласында өстіп бір шатырдың астында отырып, сіздерге рахмет, өте биік деңгейде өтіп жатыр. Ал енді мынау Гүлмира тәте 60 жасыңыз құтты болсын, 60-тан асып, 70-ке жетіп, 80-нен секіріп, 90-нан тоқтамай, 100-ге келіп жүре беріңіздер. Армандаған арман мақсаттарыңыз Аллах тағала қалауына қысқа уақытта жетуді нәсіп етіп, өстіп. Мынау енді бағанан бері Қайнарбек ағам мақтап жатыр, Гүлмира тәте мақтап жатыр. Мен де бір тардай тұлғалы ағаларымды мақтап қойсам болады. Осы кісілердің артынан ізімен жүріп келеміз. Осы Алла қаласа біздің де отбасымызда осындай енді өстіп алдын бастап беріп жатсыздар ғой, бізге де билеу болсын. Және де бірінші тілек тілейін, бәрі жақсы болсын деп, екінші тілек тілейін, бастарыңызға бақыттысы кеп болсын деп, үшінші тілек тілейін, жиендері тілек тілегенде мынау ағайын шапалағын ұрысын деп. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Қайнарбек аға, өмірден тойларың құтты болсын. Қайнарбек аға, мен әкемнің бажаты туған. Өмірде әке жолы қиын дейді, әкесіне кім жазып тілемейді. Аңсаған арманыңызға бақытпен жет, осы ғой балалардың тілейтін деген жақсы. Бақытты болыңыздар. Ал құрметті ағайын, өз туғандар, мынау Қайнарбек әкеміздің тойына келіп отырған барша қауым, сіздердің келген қадамыңдарыңызға Алла тағала бәріңізге сауаптар берсін. Әрқашан осындай бақытта, шаттықта тойда жүре берейік. Әкеміз осы 60-тан асу асып, 70-тен желкілдеп, 80-ден селкілдеп, 90-нан тоңқайып, 100-де жала ұстап, көк атынан чапылап жүре берсін. Әркімнің шаңырағын осындай той бола берсін. Әрқашан бақытта, шаттықта жүздесе берейік. Алла қадірменді тойшыл қауымына тойларыңыз құтты болсын. Аға тәтем тойларыңыз құтты болсын. Бұл кісілер менің кіндік әке шешем. Жастарыңыз сақ болсын. Бейнетіңіздің енді зейнетін көріп, өстіп бала-шағаңыздың ортасында тең қартайыңыздар, жастан жасқа жете беріңіздер. Әрі де тек той болсын. Мына біздің азғантай шынылығымыз. Бәрекелді, қошемет, бата тілек ниеттеріңізге мыңда бір рахмет. Алдымен естелікке
фотоға түсіп алайық, жиылып тұра қалайық. Барша мінекей бауырларының балалары деп шығарып отырмыз арнайы той иелерімен сіздерді қосқамыз жоқ. Келіңіздер, жиылып тұра қалыңыздар. Рахмет, Allah разы болсын. Сіздерге тойдың соңында жастарға би болады, жайғаса қалыңыздар. Осы тәтті бала шағаның тілегінің артынан бағана Серік ағам торт жоқ деп еді, негізі бар болып шықты. Бал гүлшет тәтті ағам торт алдырып алайықшы. Қошемет бар ма? Енді ырымдап ұлдың бір немересін орта қалдырайықшы. Рахмет. Мама келіңіз. Рахмет. Енді мынаны кеспей қояйық, өте дәмді екені көрініп тұр. Мына немеренің қолынан торт жаласаңыздар, шөберелеріңіздің қолынан бал жалауды Алла нәсіп етсін. Келіңіз. Ой, бәрекелді. Міне. Ай, жаным, міне. Енді әкеммен мінекеңіз. Апамызға береді. Ой, жаным. Алла ниетке береді. Осы немерелеріңіздің қолынан торт жаладыңыздар, шөберелеріңіздің қолынан су ішіп бал жалаңыздар деген
атын жазып берген жоқ. Барша Қайдарбек әкеміздің бұл қыздары, келіндері, күйеу балалары, немерелері деген екен. Келіңіздер. Міне, Қайдарбек әке алып келген ақша аз болса, көңілде қалған наз болса, айтуына рұқсат етілген той. Міне, той бастарымыз дайын болам дегенше, өздеріңізден ыстық жарым тілек ниет болса, өзіңіз бата берсеңіз барша ағайынға, жастарға, мәдениет саласында жүрген меймандарымызға, ағайындарымызға сіздің жолыңызды берсін демекпін. Алла қаласа сонау мінбеге шығып, Астананың төріне барып бізді арнау айтты. Алла нәсіп етсін, сіздің жолыңызды берсін. Немере сүйейік, анамызбен тең жасап, тең артайық. Енді үлкенден ұл қыздарыңыздан бір-екі тілек болсын, одан кейін өздеріңіз қуартылайсыздар. Иә, келіңіз. Келіңіздер. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Мен жерде мама, папа деп айтамай қойын, айтпаймын да. Көпшілік көе ғой менің әке-шешем бөлек. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, армысыздар. Қош келдіңіздер біздің тойымызға. Бар болсаңыздар бір қол соғып қошеметтеп қоймаймыз ба? Иә, мен ағам, Ердос деген ағам өз көңілі босап тұр. Бұл кісінің енді әкесі мен шешесі атамыз бен апамыз болатын. Атасы мен апасының баласы ғой, енді өздеріңіз түсініп отырсыздар. Бір қошеметтеп қоймаймыз атамыз бен апамыздың баласына. Одан кейінгі ағам, бұл нағашысының баласы. Бақсұлтан ата мен Орысқан апамның баласы. Ордаға жүріп, бір сәлем беріп қойсай. Ай, бәрекелді, міне. Бақытжанның артынан ерген Бақытбек деп өзім апам қойған, нағаш апам қойған. Мен енді әкемнің өзім единственный жалғыз ұлы мен. Короче, шынай айтқанда. Мен өзім мама, папа деймін. Бұл кісілер жақсы көремін өзім. Бұл кісілер үшін барымды беруге дайынмын. Барлықтарыңызға рахмет. Осындай біздің тойымызға келіп, біздің қуанышымызды бөлісіп, аман болыңыздар. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Аман есен үйлеріңізге жетіңіздер. Аман болыңыздар. Рахмет. Осындай той барлықтарыңызға жұғысты болсын. Әкем сияқты зейнетке шығып, барлықтарыңыз той жасаңыздар. Рахмет барлықтарыңызға. Ержеттім әке, сенің енді яқталар. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар, құрметті көпшілік, ағайын туған, туыс, бауырлар, нағашыларым деп арнайы айтпасам, сын болады ғой. Аллаға шүкір, тиктайымнан осы нағашылардың қолында өстім ғой. Аллаға шүкір, Аман ағам бар, Бақытжан ағам бар, әкпелерім бар. Осы жерде отырған нағашыларымды айтпасам болмайды. Бақытжан ағам атынан өрген Бақытбек деген балам ғой. Аллаға шүкір, әке-шешемнің зейнет тойы құтты болсын. 60 жасымыз, шешем енді кішкентайдан шеше деп, ана деп айтпадым, енді тәте деп өстік қой. Сол тойларымыз құтты болсын, денеріңіз сау болсын. Өстіп бала-шағаларыңыздың, немерелеріңіздің ортасында күліп ойнап, жарқырап, жайнап жүре беріңіздер, жүз жасаңыздар, аман есен болыңыздар. Сол тойға келген көпшілік барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Әке-шешемді сыйлап, құрметтеп келгендеріңізге мыңда бір рахмет.
сол не айтамыз енді. Барлықтарыңызға көп рахмет. Әке-шешем 100 жасасын. Иә. Нағашылар құрметі бір өлең айтып берсем ба десем, болмай жатыр. Бұл Бақытайдың әңгімесіндегі кітап кәдімгідей. Мынау енді жаңағы қара қыз деген біздің қарындасым бар не. Папам единственный өзін жалғыз бөтеміз деп атам деген бөтеміз деп осы жалғыз қыз деп өсірген папамның жақсы көретін қара қызы. Осы қара қыздың күйеуі біздің күйеу боламыз. Жалайырдың күйеуі болсы қазір жалайыр болған тоқайып жалайыр болған білмеймін болса нетіп кетіп білмеймін болады. Осы жалайырдың күйеуі болам өз бір тос етті. Рахмет, біз ләззат екеуміз қазақпыз деп қойшы. Барлығы күйеу балалар, келіндер бір алыбандар. Біз осы әулеттің ішінде бөтен ардақтағай басқа руда қыз алған осы Емекай, одан кейін басқа руға тұрмысқа барған осы Бөгенай Қадырдағай. Біз жалайырмыз, кім ләззат? Кіші жүз қалғандар бір алыбандар деп қойшы. Алайын Қадырдағай, армысыздар, ассалаумағалейкум, Аллаға шүкір, бүгініне жетісу, жер жаннат ізгіліктің іргесі, жақсылықтың мекені, әлемге белгілі Райымбек ауданына қарасты айранына үйған өлке, қазақтықтың қаймағы кетпеген, бірлігі мен тірлігі жарасқан, иттері қаппаған, үлкендер кішілерін соқпаған, бірлік пен тірлік жаттаған, түтіні үзіп шыққан Райымбек ауданының ең мақтаныш ауылы Қайнар ауылының тойы құтты болсын қадірлі ағайындар. Аллаға шүкір, міне Қайнар ауылының ең маңдайға біткен азаматы, мәдениет саласының үздігі қадірлі ағайындар. Сонау мәдениет саласында 45 жыл қызмет атқарып, 35-45 мың теңгемен бала шағаның бағып, мәдениет үйінің отын жағып, ардақты ағайындар. Сонау тойымыздың төрінде осы күнге дейін жетіп жатқан бүгінгі қайнатамыздың үлкен қуанышы, үлкен той болып жатыр ардақты ағайын. Қуаныштарыңыз құтты болсын, торқалы тойларыңыз құтты болсын. Аллаға шүкір, талай жыл бейнет көрдіңіздер, биыл міне пенсияға шығып зейнет көріп жатсыздар. Осының бәрі үлкен атамыздың арқасы деп ойлаймыз қадірлі ағайындар. Уәлихан атамыз ұл қызды баққан шығар, іздеп жүріп анамызды тапқан шығар. Бүгін міне тұңғыш ұлым пенсияға шықты деп атамызда бір аунап жатқан шығар қадірлі ағайын. Өлір заманбай тірі байымай дейді қадірлі ағайын. Осындай мына атамыздың арқасында қайнатамызда осындай жасқа келіп жатыр. Сіздер аман болыңыздар. Мына қуана білмегенге құт қонбайды. Өзгенің қуанышын, өзінің қуанышын артық көру адами қасиеттің белгісі қадірлі ағайын. Бүгін өздеріңіздің адами қасиеттеріңізді жоғары қойып, әкеміз бен анамыздың қуанышында бөлісіп жатсыздар. Сіздерге көп рахмет. Тамаға шықса шапалақ ұрып жатсыздар. Ән шықса шапалақ ұрып жатсыздар. Бүгінгі тойға сынап емес, сыйлап келгендеріңіз көрініп тұр. Шынайы ниетпен, шынайы пейілмен, дархан көңілмен келгендеріңіз көрініп тұр қадірлі ағайын. Қуаныштарыңыз құтты болсын. Ал енді Болатбек ақын айтпақшы, атағыңыз Райымбек ауданын бір сүлдеткен, Құдайым 8 қызды бір сүлдеткен. Өзіңізге тілеймін ұзақ өмір сүрсін деппен. Бұқар жыраудың жасын берсін, 113 жасында қыршын кеткен. Ал енді қадірлі ағайындар, осылай аман болайық, тек қана осындай рулық деңгейде емес, ұлттық деңгейде сөйлейік ардақты ағайын. Ендеше бүгінгі атамыз бен апамызға арнайы сый-сияпатымыз қадірлі ағайындар. Меккеге жолдама берсек болатын еді. Қыдырайын деді енемді ерте жүре, ерте деді, расымен бұл дүние келте деді. Негізі қажылыққа жолдама берейік деп еді, қайнатам өзі ерте деді. Сондықтан да Сарыағашқа сыйлық беріп жатырмыз қадірлі ағайын. Арнайы жолдама Сарыағашқа сыйлық, одан кейін 1 миллион теңге ақшалай сыйлық, және де осы дастарханның барлығы бала шағаның атынан да біліңіздер. Аман сау болыңыздар. Мына бабамның ең үлкен немересі. Бірден айтсын еді. Ал ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай? Мына атам мен апамның тойына бір сөзін қалдырмай келгендеріңізге көптен көп рахмет. Атам зейнетке шығып жатыр. Енді атам мен апамның 100 жас тойына келдіңіздер. Алла соған бұйырсын. Сіздерге көп рахмет. Бәрекелді. Ұл қыздарына мыңда бір алғыс, енді рұқсат болатын болса, әкемізбен ойбай кесіңші. Басып сөйледі, қосылады дейді кісі. Сөйледі ғой, деген. Бәрекелді. Келіңіз. Ассалаумағалейкум, құрметті Қытайшыл қауым. Мен
Қайнабек папамның Гүлмәрата мен мамамның екінші күйеуі боласың. Сол баба, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Зейнетке шығып жатсыз. Зейнет тойыңыз құтты болсын. Осы Зейнеттің жемісін жеңіз еді. Мына немерелеріңіздің қызығына тоймай, әрқашанда күліп ойнап жадырап жайыңызда жүре беріңіздер. Сол сізге денсаулық, сіздерге бастарыңызға амандық тілеймін әрқашанда. Бізді әрқашанда қуанып төсіп жүре беріңіздер. Қарындасым сөз айтсын. Ал папа, мама, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Тек қана ортамызда күліп ойнап жүре беріңіздер, жүр жасаңыздар, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Главный денсаулық дейді ғой, ауырмаңыздар. Біздің қасымызда күліп ойнап жүре беріңіздер. Тек қана жақсылық болыңыздар. Алдыңызда өнер адам болғаны тағы да шықтым. Өткенде айтып кеткен қаңбақ шал деп, айтпады үйіңізге аңсап бар деп. Сол кезде санады қойып бойымменен, бірақ сөзін ойламады салмақ бар деп. Мен де бұған айтқам жоқ үй жағына, тойдың үй шашуы бар ма, шашуы алжап бар деп. Сөзбен бүгін сұрап, кешегі күйеу болам деп тұрсам, Ал бүгінгі келіп отырған барша қонақтарға мың алғыс. Осы ата мен апамның айтқан сөздерін жерге тастамай келіп отырғандарыңызға көп рахмет. Енді мен кішкентайымнан ата апамның қолында өсіп, осы кісілерді өте жақсы көремін, сыйлаймын, құрметтеймін. Сіздер жүр жасаңыздар, әрқашан ортамызда ойнап күліп жүре беріңіздер. Алла қаласа немере шөберелеріңіз көбейе берсін. Келгендеріңізге көп рахмет. Бәрекелді қыздарымызға, күйеу балаларымызға, ұлдарымызға, келіндерімізге мыңда бір алғыс. Енді сіздер той бастарының қамына кірісе берсеңіздер рұқсат. Әкеміз бен анамыз түйіндеп беріңіздер, келіңіздер. Қайырлы кеш, мен кішкене тамағым бітіп болмай тұрған кезі. Енді кезінде осы балаларым сияқты 6 сағат алқынбаған асабаның бірі өдік енді кішкене денсаулық жаскен балыма болмай тұрғызды. Ал енді не дейін жыбырларды көмейім, шабытым келсе арқамнан айтпаушы сөздің өгейін. Бүгін бүкіл қонақтарым кеп Зейнет тойына өсіпті жатыр мерейім. Рахмет сіздерге, сонау алыс жақыннан келіп жатқан құда жекжаттарым, қайын жұртым, нардай нағашыларым келіп отыр. Алыс жақыннан бауырларым, қарындастарым келіп отыр. Өзімнің қазіргі өнер саласында, мәдениет саласында бірге жүрген әріптестерім келіп отыр. Кішкентайдан бірге өскен жолдастарым, достарым келіп отыр. Өзімнің қазіргі су ішіп, дәмін татып жүрген тегістік ауылынан келген азаматшылар келіп отыр. Ұстаздарым жол жүріп кеттім аяған, Айымжан ағадан да көп тәрбие алған, осылай үлкен сыйлы құрметті қонақтарым келіп отыр. Баршаларыңызға мыңда бір рахмет. Осы той барыстарыңызда жұмысты болсын. Енді кем-кетігі болып жатса айып етпеңіздер. Тек қана жақсылықта тойда жолығысып тұрайық. Бірлігіміз ынтымағымыз болсын, еліміз аман болсын. Елімізде тек жақсы заман болып, тек тыныштық орнап, осындай қуаныштан тойлар бола берсін. Тек қана тойда жолығып жүрейік. Баршаларыңызға, бала-шағаларымыздың қызықтарын көріп, осындай қуаныштан қуанышқа жете берулеріңізге тілектеспін. Мұның бәрі сенің жеңісің. Ал енді құрметті той қонақтары, мына енді жақсылық
жақындарымызды, өзіміздің туған туысымызды шақырып отырмыз. Барлық той қонақтары келгендеріңізге рахмет. Сіздерге жұмысты болсын. Өстіп еңбектеріңіз еленіп, сіздер де зейнетке шығып, 60-қа толмағандарың 60-қа толып, жақсылық тілейміз бәрлеріңізге. Мына енді тамада бала саған рахмет күнім. Сен де семьяда бақытты бол күнім. Өстіп елдің алғысын алып жүре бер. Музыкант балаға тағы бірлік. Оның қойын тағы бір бала бар еді ғой. Жомарт? Қымат? Жөнді ести алмай жатырмын енді. Музыкант бала, әнші бала. Енді аттарын білмей жатырмын ғой. Барлық балаларға енді аман есен осы халықтың алғысын алып жүре беріңдер күндерің. Аман болыңдар. Сендер де біздің жолымызды беріп, өстіп той жасап, мына зейнетке шығып, тек жақсылық тілеймін енді. Семьяда бақытты болыңдар. Той қонақтары келгендеріңізге рахмет, сіздерге бәрлеріңізге рахмет. Жақсылығымызға ортақтасып жатқандарыңызға. Көп рахмет асыға болған балам. Өзіміздің қасиетті Қарасаздың тумасы екен, өзіміздің Мұқағалидың ауылынан, сол сияқты өнерлі азаматтарға, барлықтарына көп рахмет. Осылай халықтың ықыласына бөленіп, жақсы өнерлермен ел алдында жүре беріңдер. Бір сөзім қалқап деді. Мына енді өзіміздің бала-шағамызға, қыз күйеулерімізге бәрлеріне рахмет. Осы тойды жасап беріп жатқан бала-шағамызға рахмет. Мұрагер ұжымына барлығына рахмет күндер. Барлығын дәмді, жақсы болды. Елдің көңілінен шықты деп ойлаймын енді. Мына Жанат енді, Жанатты бұрыннан танимыз, папаларын да танимыз енді. Бұрыннан жақсы араласып, жақсы Нарынқолда жүргенде бірге жүрген кісілер енді. Папаларын бәрін танимыз. Жанат, саған да рахмет. Сен де бала-шағаңның қызығын көр. Сен де зейнетке шық. Сол бала-шағаңның қызығын көр. Семьяда бақыт тілеймін саған да. Бәрекеті, рахмет. Әкеміз бен анамызға мың алғыс. Осы бүгінгі күнімізді көрсеткен үшін 18 мың қаламды жаратқан Аллаға мыңда бір шүкір. Әке, енді қазақ кел демек бар, кет демек жоқ деп жатамыз. Той бастарымызды күтіп отырмыз. Дегенмен де арақ үст-үстіне тағы да құйылып жатыр. Аналарымыз алдыдағы ас-ауқатталып жиылып жатыр. Ел мінекей рахмет бата тілегін айтып билеп қайтсақ деп отыр. Рұқсат болатын болса, әкенің балаға берген оң батасы болсын, теріс батасы болсын, ешқашан қайтпайды деп жатамыз. Мінекей мәдениет саласының үздігі болған өзіңізден бата алсақ, илля-хилля уин деп барша ағайын қол жайсақ, жай қолыңды жамаған. Ағыдайым оңдасын, Қызыр баба қолдасын. Елімізде, дастарханымызда береке, жалпы қазақ елінде мерекелер көбейе берсін. Қазақ елінің жалпы барлық халқы тек жақсылыққа жете берсін. Осында тұрған баршаларымызға амандық, жақсылық, қуаныш жүзді өсіп, бала-шағаларымыздың өсіп өніп, қуанышқа кене берерімізге тілектеспен. Той бірлеріңізге жұмысты болсын. Әумин, әкеміз бен анамызда жайғасын, тойдың соңы емес, тойдың басы болсын деген ниетпен, той бастарымызды қабыл алайық ағайын. Қошемет қайда? Ердос қызы ән болсын.
сіздермен қоштаспаймыз әрине. Ал кеттік. Рахмет, Алла разы болсын. Құрметті меймандар, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше сау саламатта аман болыңыздар. Бай болыңыздар, бай қуатта дәулетті болыңыздар.